Сәлем достар, сіздермен қайта қауышқаныма өте қуаныштымын. Бүгінгі рецепт сіздермен үлпілде керемет, өзгеше, дәмді болып шығатын булочка рецептімен бөліскім келіп отыр. Рецептім өте қарапайым, ішіндегі салмасын әркім өзінің қалауынша шоколад салуға да болады. Мен тосаптан жасадым, жалпы үшін творог салып пісірсеңіздер де керемет болады. Ол үшін бізге аз ғана 350 грамм ұн қажет және бір дана жұмыртқаны үстіне ұнның бетіне шағып салып, дәміне қарай азғантай ғана жарты шай қасықпен тұз салып, үстінен дәмді болу үшін шекер қосамыз. Барлығының құрамын астына жазып кетемін. Үстінен аздап қана сұйық май құйып, маргаринді алдын ала ерітіп, өте ыстық етпей, үстінен оны да құйыңыздар. Сондай-ақ бір шай қасық толтырып, с горкой дейді ғой, ашытқы саламыз. Дрожжыңыз срогі жақсы болу керек, өтіп кеткен, тұрып қалған дрожжды барынша қолданбаңыз. Ол сіздің рецептіңіздің керемет болып шығуына кері әсерін береді. Ең үстінен 300-350 грамм жылы сүт құйып, қолыңызбен жұмсақ қамыр илеп алыңыз. Қамырыңыз өте керемет болады, тәттісі де өзіне мақұл болады. Бастысы қамырдың илеуі қанып, өзі суып қалмай жылылығын сақтап тұрған дұрыс. Жалпы қамыр илеген кезде осының барлығын қосып отырғанда суып қалады деп уайымдасаңыздар, мен ондай жағдайда астына жылы табақпен су қоямын. Жалпы ыдыстың астына тағы да басқа тостақпен жылы су құйып, жылы етіп орап қойсаңыздар, керемет көтеріледі. Мінекей қамырымыз иленді, қолдың жұмыртқасын қоссаңыздар, осылай қамырларыңыз сарғыштау, керемет болып шығады. Міне, қамыр шамалы жабысқақтау болады, одан еш уайымдамаңыздар. Қамырдың бетін қақпақпен, я болмаса осылай пищевая пленкамен жауып қоясыздар да, жылы жерге 1 сағат 45 минут немесе жылы тұрса, әдемі көтеріледі. Орап қойып қоямыз. 1 сағат жалпы тұрған жақсы. Әдемі көтеріледі. Қамырымыз ашыды, 1 сағатымыз өтті, керемет болып көтерілген. Келесі кезекте біз булочкаларымызды жасаймыз. Мінекей қамыр керемет көтерілгені көрініп тұр видеода да. Келесі кезекте енді булочкаларымызды бөліп аламыз бөліктерге. Өздеріңізге ыңғайлы етіп үлкен булочка жасаймын десеңіздер, көлемін үлкенде болып кескен мақұл. Жалпы өте үлкен етпеймін десеңіздер, 50 грамм шамасында 50-55 грамм етіп кесіп алыңыздар кішкене бөліктерге. Қамыр ашыған кезінде 3 этапта көтерілу керек. Бірінші этабы алғашқы ашытқан кезі. Екінші этабы осылай дөңгелектеп қоямыз ғой. Сол кезде де ол өзі бетін шамалы қайыздан басын жауып қойсаңыздар, ол өзі құрамында ашытқысы бар қамыр әдемі қайтадан ісініп, керемет болып көтеріліп тұрады. Ал үшінші кезеңі ол ең соңғы пісірер кезіндегі кезеңі. Мінекей булочкаларымыздың қамырлары дайын. Бетін пленкаңызбен немесе мата дастарханмен жауып қойып отырыңыздар, қайызданып кетуі мүмкін. Қамырды жайған кезінде барынша ұнды қолданбаңыздар. Өте жұқа етіп жаюдың да қажеті жоқ, өте қалың да болып кетпеу керек. Орташа жұқалықта диаметрі қамырдың қалыңдығы 2 мм болса жеткілікті. Шамалы бір жанына қарай сопақша етіп жайып, арасына салмасынан осылай мен қоюлау тосап қостым. Сіздер әркім өзінің қалауы
творог қосуға болады, сметана араластырып, шоколад қосуға болады, варенка қосуға болады. Жалпы кім немен ұнатады, осылай қосып, бір жанын жауып ағып кетпейтіндей етіп, екінші жанын тілімдейміз. Басын до конца кесіп тастамаймыз. Шамалы жеткізбей кесеміз. Мінекей көріп тұрғандарыңыздай орап, осылай керемет безендіріп, арасын алшақ етіп қоюды ұмытып кетпеңіздер. Себебі булочкамыз піскен кезінде ісініп, керемет болып тұрады. Пешімізді алдын ала қыздырып алып, 180-200 градуста пісіретін боламыз. Бір дана жұмыртқамызды шағып жібереміз де, барлығының бетіне бір келке етіп жағып шығамыз. Безендіру үшін әркім өзінің фантазиясына қарай, үйінде бар затқа қарай безендірсеңіздер болады. Жалпы ештеңе жоқ болса, ештеңе бетіне сепудің де қажеті жоқ. Өзі де онсыз да қып-қызыл әдемі болып пісетін болады. Жұмыртқа тапшы болып жатса, жай ғана айран жақсаңыздар жарайды. Бірақ айраныңыз ашыған айран болмауы қажет. Және бөлме температурасында жылымшы болу керек. Көтеріліп тұрған қамырдың үстінен салқын айранды алып кеп жағатын болсаңыздар, қамырларыңыз жақсы көтерілмей қалуы мүмкін. Қызып тұрған пеште 180-200 градуста 20-25 минутта пісіріп аласыздар. Әркімнің пеші әрқалай, сол себепті настройкасын өздеріңіз туралайсыздар. Сіздерге рецепт ұнаған болса, өте қуаныштымын. Достар, егер әлі де менің каналыма тіркелмеген болсаңыздар, тіркеле кетіңіздер. Комментарий бөліміне өз ойларыңызды жаза кетіңіздер. Сіздер қандай үлгіде пісіресіздер, менімен бөліссеңіздер, қуана сіздердің рецептеріңізді жасап көретін боламын. Ал менің рецепт ұнаған болса, өздеріңізге жақын адамдармен бөлісіңіздер. Лүпілдеріңізді аямай баса кетіңіздер. Сіздермен бірге болған мен Гүлдана Сауқымбаева. Келесі видеоларда жолыққанша сау, сәлематта болыңыздар.